Еске алумен өлең жыр оқылғанда, өртесегер жүректі жалын ішкі, мәңгілікке аттанған жақын жанға жеткізе алмай, айта алмай сағынышты. Жақсы жанның дәріктеп жүрген көшін, өмір жолын ұрпаққа құрыптауға, көз алдынан өшірмей нұр бейнесін, ұлы жанды тиіспіз ұмытпауға. Садықұлы Дүйсенбі бауырымызды сағынышпен еске аламыз. 67 жасқа енді келгенім, бауырларға бар көңілін бергенім. Ұрпағым деп еңбек еткен есілім, сен едің ғой, деді айналаң сенгенім. 6 қыздың ішіндегі бір ұлы, көп күттірген сағындырған құлыны, сен келгенде ат шаптырып той берген, ұл келді деп ұзарып еді құрығы. Сондай ұлдан айырылып дау жақындар, жүзі қалды санамызда жарқылдар. Анасы да атамаған баба деп, бауырларды әкесіндей көрген папа деп. Бүкіл ауыл папа деді барлығы. Ерте кетсе бұл да Алланың жарлығы. 4 баласы, 3 қызы бар Дүйсеке, дүниеге толы болды сандығы. Жан бауырым бар сынақты көтерген, талай биік асуларға жетермен, амал қанша қысқа екен ғұмырың, бәрімізді еркелетіп өтерең. Тек күлімдеп жүруші едің жаным-ау, мүмкін емес сен ойласақ жарылмау. Шаңыраққа еге болар ер едің, мүмкін емес сендей жанды сағынбау. Ешбір жанның ала жібін аттамай, еш ашуды өн бойына сақтамай, төрімізден түсірмеген төреді, сол атыңды ұрпағыңыз сақтағай. Әлі жап-жас көрер өмір ал деді, ерте Аллаға керек болған жан беді. Қас қағымда жоқ дегенге сене алмай, барлық жақын қалды өзіне келе алмай. Өкініштер өртеп өзек жандырды, жақсы күнді есімізге алдырды. Кеткен жанның орны қатты бүлінген, бар болғанда асар медің сан қырды. Тегез өреп күліп жүрген жан едің, сездірдің ау қиын тағдыр әлегін. Сенің адал ақ жүзіңді көргенде, ол жақтағы жарық болар әлемің. Адамдықтың арын биік ұстаған, өзі кейде жас балаға ұқсаған. Аңғал едің дарылдаған аңқылдақ, қолдан келсе жомарт қолын қыспаған. Кең пейілді, досқа адал бала жан, кім жолықса мейіріммен қараған. Қандай жағдай болса дағы күлушең, бар айналаң ақ көңіл деп санаған. Жақсы көрді жақсылықты жасауды, кейбір жерде болушы едің байсалды, өзі сөйлеп, өзі күліп алатын. Тым мезгілсіз кеткеніңде ой салды. Еңбек еттің, тыныштықты қаладың, ортамызда ертеге дау қаламың. Ерте кеттің, ортамыздан амал жоқ, бәрімізге жүріпсің ғой қамал боп. Садық әкең Жұпаргүлдей анаңыз, қарсы алды деп ойға жиі аламыз. Арп ішінде бір бидай боп жүргенім, енді сендей жанды қайдан табамыз. Папа жан деп іздеп келген қыздарды, күте тұғын, сен жоқ жүрек сыздады. Орының қатты білінеді бауырым, көтереміз бар сынақтың ауырын. Нағимадай жарға қиын ашынар, 41 жылдай отандасқан асылдар. Қайын жұртқа ақылшы еді Дүйсеке, әр қадамда ойланатын басы бар. Әр балаға өн бойына дарыған мінезіңді көре қалсақ сағынам. Біреуінің күлкісі бар дәл сендей, ал біреу шешен сендей ағылған. Біреуінің жүрісі бар аумаған, сені еске салатұғын таумаған. Сол ұрпаққа қарап тәуба етеміз, ұмытпаймыз, дұғарына бөтеміз. Бауырларға ауыр тиді бәрінен, барлық қыздар жақсы көрді жанымен,
жүректері қарсы айырылды қайғыдан, барлығының қуанышына барып ең. Барлық қыздың үйін жүрсе аралап, 12 бірдей немересін саралап, адамдығы бөлек еді бәрінен, кеттің папау жүректерді жаралап. Алтын ұл, қамқор бауыр, ақ жүрек әке, шыншыл дос бола білген Садықұлы Дүйсенбі бауырымыздың жатқан жері жайлы, төрі жұмақ болғай. Қамбайып сырттай жүргенмен, жабықтым іштей езіліп. Балаша мәз боп күлгенмен, қайғыны жүрмін сезініп. Әкесіз күндер зулауда, бұл күндер маған тамұқтай. Көңілдің гүлі қурауда, жүремін қалай қамықпай. Сағыныш серік жаныма, көңілге медеу жырларым. Бастағы бақты тағыда, уақыты қалай ұрладың. Өткінші екен бақ арыс, көшті ғой бастан тұрмай көп. Өзекті өртер сағыныш, жазылмай қалған жырдай көп. Пәниде Алла пендені сынайды екен мұң артып. Әкенің таудай мендегі бейнесі қалды мұнартып. Үмітсіз, ойсыз жүредім, иманға енді бағындым. Сыздайды құрғыр жүрегім, әкешім сені сағындым. Әке, сені ажал ерте тауыптау, сезем ол жақ бұл дүниеден жарықтау. Сен кеткенде мен түгілі күмілжіп, таулардағы аласарып қалыптау. Көзімде жас, жүрегімде сағыныш, сағынышты құстар көкке алып ұш. Әке, сенсіз өткен ғұмыр тіршілік, енді маған мағынасыз сабылыс. Қайран арман көкте қанат жайғанды, енді міне бір қазыққа байланды. Сен кеткелі төңкеріліп дүние, көктем күзге жазым қысқа айналды. Әкем менің айбын дедің, асқар ең, бауырыңа алды сені басқа әлем. Ұлдарыңды желбіретіп жалаудай, қыздарыңа құшағыңды ашқан ең. Жаның көкте мекен етті аспанды, сен іздеген көңілдерден жастанды. Сағыныш пен өкініші астасқан, әке, сенсіз күндер енді басталды. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда бейік көретін мен басқадан. Менің әкем, ең жақсы адам. Менің әкем, ең жақсы адам. Қасиет киеңнің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жете алмас құнына, ең мықты ұстазым.
аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғаным. Жетеді мен үшін жан әке, сөздей ақ болғаным. Әр қашанда биік көретін мен басқада, менің әке ең жақсы адам. Ең бірінші адал болсын. Кеше арнада да айтып жатырмын, адам баласының ашы бір нақтама деп. Еңбек ет деп жатырмын. Еңбек етсең қор болмайсың. Өзіңнің істеген еңбегіңнің ақысын аласың. Ешкімді алдама, өмірде таза өмір сүр деп. Енді балаларымызға бір үміт артатын нәрсем, менің балаларым еш уақытта өтірік айтпайды. Біреуді алдап кетейін, біреуді нарып кетейін деген бір ойларында ондай не жоқ. Соған қарап осы балаларым түбі жаман болмайтын шығар деймін. Менің әкем